Оқиға туралы полицияға тапаншадан оқ атқан күзетшінің өзі хабар берген. Облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің жетекшісі ардагер Уайдиннің айтуынша, қарашаның үшінде таңғы сағат 4-тер шамасында Мәскеу ауданында орналасқан Синойл жанар-жағармай стансасына ВАЗ-2114 көлігін мінген 4 жігіт келген. Олар бекет күзетшісінен бензинді ақысыз құю талап еткен. Кеудемсоқ жігіттердің бұл талабын күзетші орындаудан бас тартады. Содан кейін келген жігіттер бензин резервуарын ашып, өздігінен өз еріктерімен бензинді құйып аламыз деп қорқытқан болатын. Соның салдарынан аталған жанармай құйу бекетінің күзетшісі өзінің қызметтік ережесіне сәйкес 21 жасар жігітке қолындағы өзінің қызметтік тегі соқпанды рекорд маркалы тапаншасымен атып жіберген. Бетіне оқ тиген жігіт қазір облыстық жедел жәрдем ауруханасында ем қабылдап жатыр. Ал өз қызметтік міндетін орындаған күзетшіден тапанша тәркіленді. Сот медициналық сараптама тағайындалды. Соның нәтижесіне қарай дерек бойынша қандай баппен қылмыстық іс қозғалатыны шешілетін болады. Гүлвира Сейтенова, Александр Людиновсков, Тәулік.